Әке шешем қырғын боп ұрсысып төбелесіп келе жатқанына 20 жылдан асты. Жастары болса 50-ден асқан, бір-бірін мүлдем ұнатпайды. Жек көрет, олы болғасын жай-жай талай ақылымызды айттық тыңдамайды. Қаттырақ айтуға тағы қорқасың, теріс батасын алып қалам ба деп. Қазіргі жағдайымыз қиын. Шешем екі қарындасымды алып үйден кетіп қалды. Осындай жағдай жиі қайталанады. Бұл жағдайды қалай тоқтатсақ болады? Ақыл кеңесіңізді беріңізші. Бұл дүниедегі ең үлкен қиын сұрақ қой. Себебі баласы перзенті әке шешесін тура жолға салу, олардың қателігін түзету ауыр нәрсе. Бірақ бір үлкен жолы бар, ол Алладан дұға қылу. Алладан әр дайым дұға қылып, әке шешеңе қидаят тауфиқ сұрау. Екіншіден әке шешеңнің иманға келуіне түрткі болу. Үйткен әке шешең иманға келсе, Құдайын танысы, күнәсіне тәубе қылса, жүректері жұмсарса, пайғамбарының кім екенін білсе, қанша конфликті боп, қанша орталар ашылып кетсе де, бәрібір иман белгілі бір дәрежеге дейін жақындастырады. Үшінші нәрсе, сендердің сөздеріңіз жетпесе де, ол кісілерге сөз өтетін адамдар болуы мүмкін ғой. Әкеңіздің ағасы, бауыры, інісі, туысы, құдасы, шешеңіздің інісі, жақыны, бөлесі, ағасы, жездесі. Осы сияқты жанашыдау, сөз өтедау деген адамдарға жұқалап, жақауратып, жақсылап сөйлесіп, айтып түсіндіріп, солардың араласуына себеп іздеу керек. Сол кісілер араласса, өздері иманға келсе, максимально жақсы болып кетеді. Бірақ көрдіңіз ба? Жас кезде махаббаттарын суытып алған, бір-бірлеріне деген мейірімдерін жоғалтып алған адамдар кейін кәдімгі ажырап кеткен көрпенің астары мен тысы секілді бір-біріне қайтып жабыспай тұрады. Қаншама отбасылар бар, со бала шағасы үшін солай әйтеуір ел айтпады демесін, баламыз үйленсе тойда жалғыз тұрам ба, ертең құда келіп жатса мен жалғыз жүрем ба деген бір әйтеуір құндылықтар үшін бір-бірінен құтылмай жүрген адамдар бар. Сол себептен әсіресе жастарға айтарымыз, жас кездеріңізді сыйласыңыздар. Жаңадан үйленген кезде бір-бірлеріңізге еркелеймін деп, бір-бірлеріңізге әр нәрсені айтып, ол кезде бұзылмай тұп-тұнық болып тұрған кезде адам кешірімді болады, бәрін көтере береді. Сол бір-бірлеріңізге тұп-тұнық, мөп-мөлдір болып тұрған нәрсені бұлдырмай, қайта соны ұзақ сақтауға, қайта соны барынша толық сақтауға тырысып, қатынды бастан, баланы жастан дегендей, басынан сыйласып, әйеліңіздің алдында басынан өзіңіздің қадіріңізді қашырмай, басынан сыйластығыңызды арттырып жүрсеңіздер, Алла қаласа, көп жақсылықтың есігі ашылады. Отбасы деген кім? Отбасы деген ол кішкентай мемлекет, үлкен мемлекеттің бір клеткасы. Бір клетка сау болса, үлкен клетка да сау болады. Бір клетка бұзылса, үлкен клеткаға әсерін береді. Сондықтан біздің бақытты ел болуымыз үшін, тәуелсіздігімізден ажырамауымыз үшін өсіп-өнуіміз керек, көркеюіміз керек.